Ал мәжіліс төрағасы Қабибұлла Жақыпов Астана экономикалық форумына келген Австрия парламенті ұлттық кеңесі төрағасының орынбасары Карл Хайнц Копфпен кездесті. Шетелдік қонақ Астанада саяси экономикалық мәселелерді талқылауға мүмкіндік бар екенін айтты. Қос тарап Астана мен Венаның сенімді серіктес екенін атап өтті. Копфтың пікірінше Қазақстан Европаның Орталық Азиядағы дәнекері ретінде жоғары деңгейде қызмет атқарып келеді. Сауда экономикалық ынтымақтастықты сөз еткенде мәжіліс спикері Австриялық бизнесмендерді нұрлы жол, жаңа экономикалық саясаты мен индустриалды инновациялық жобаларды жүзеге асыруға шақырды. Айта кетейік, былтыр екі ел арасындағы тауар айналымы 3 миллиард ақш долларынан асқан болатын.